Іргеміздегі Қытай жақында бір дүрлікті. Жуырда бұл елде жоғары шенді екі генерал құрықталды. Ресми газет қос генерал тәртіп пен заңды өрескел бұзғаны үшін ұсталғанын мәлім етті. Бұл көрші елдегі кезекті жемқорлық іс болса, әлемдік медиа назардан тыс қалдырар еді. Алайда дәл осы әскери азаматтардың айналасындағы дау жаһанды шарлап кетті. Төраға Сидің орынтағы шайқалды ма деген күмән туды. Сонымен ұсталған екеу кім? Оларға қандай айып тағылды? Енді салдары нендей болмақ? Жауап іздейік. Қытайдың алпауыт армиясы бар. Оны басқаратын негізгі орган орталық әскери кеңес. Кеңес құрамына 7 адамға дейін мүше бола алады. Армияның басшылығы осылар. Ұсталған екі генерал сол кеңестің мүшелері Чан Юйся және Лю Чэнли. 75 жастағы Чан Юйся әскери кеңес төрағасының орынбасары еді. Армиядағы ең ықпалды офицерлердің бірі. Лю Чэнли де осал емес, ол біріккен штабтың басшысы болды. Алайда біздің назарда алғашқысы Чан Юйся. Чан Юйся сынды азаматтарды Қытайда ханзадалар дейді. Неге? Себебі олардың әкелері Мао Цзедунның заманында компартия іргесін қалаған не соғысқа қатысқан ардагерлер. Ал Юйся мен төраға Сидің әкелері азаматтық соғыста бірге күрескен. Сондықтан олардың балалары партияда, армияда жоғары шенге тез ие болған. Яғни өзіндік жергілікті ақсүйектер өкілі. Алайда Чан Юйся кабинетте өскен офицер емес. 1980 жылдары Қытай-Вьетнам соғысына барып келген кәсіби әскери. Ол бұған дейін төраға Си Цзиньпиннің ең жақын үзеңгілестерінің бірі саналып келді. Сондықтан да орталық әскери кеңесте төраға орынбасары қызметін атқарды. Оған қоса оның өкілі ретінде Ресей, ақш, Вьетнам және басқа да елдерге сапар шеккен. Компартияның саяси бюро мүшесі төрағаның аға орынбасарына дейін өскен. Яғни Қытайдағы ықпалды генерал ғана емес, саяси тұлға да болғанынан күмән жоқ. Алайда осындай ірі фигура неге аяқ асты құрықталды? Бұл сұраққа жауап іздемес бұрын алдымен тарихи шегініс жасайық. Тек 2023-25 жылдар аралығында Қытай армиясындағы 20 генерал қызметінен шеттетілген. Ал төраға Си билікке келгелі жемқорлық бабымен айыпталған әскерилердің саны бұдан бірнеше есе көп. Жалпы сол 2012 жылдан бері армияда сыбайлас парақорлық, жемқорлыққа қарсы күрес кешенді түрде жүріп келеді. Осы кампания аясында тек шабақтар ғана емес, ірі шортандар да ауға іліккен. Мәселен, соның бірі Сюй Цайхоу. Жоғарыда айтылған орталық әскери кеңестегі төраға орынбасары болған генерал-полковник. Тінту кезінде оның үйінде 1 тоннадай доллар, еуро, юан табылған. Немесе оның серіктесі генерал-полковник Го Бошюн, саяси бюро мүшесі, үлкен көлемдегі параға әскерилердің шенін көтеріп отырғанын мойындаған. 2015 жылы өмір бойы бас бостандығынан айырылды. Си Цзиньпин осындай саясатының арқасында екі мақсатына жетті деуге болады. Алдымен армияда кең тараған жемқорлықтың аясын сәл де болса тарылтты. Сондай-ақ өзіне бағынбаған бұрынғы төрағалар кезінде карьера жасаған генералдардан құтылды. Ал енді жақында ғана ұсталған қос генерал осы саясаттың құрбандары ма, әлде басқа себептер бар ма? Бұл сұраққа дәл қазір жауап табу қиын, өйткені Қытай жабық ел. Шынайы ақпаратты алу мүмкін емес деуге болады. Алайда Қытай танушы сарапшылар өз болжамдарын жазып жатыр. Соның бір нұсқасы Чан Юйся ақш-қа Қытайдың ядролық бағдарламасын беріп жіберген және әскерилерге шен сатқан деген айып. Әрине, пендешілікпен, жемқорлықпен айналысуы бек мүмкін. Алайда 75-ті алқымдаған әккі офицер Қытайдың басты қарсыласы ақш-қа ақпарат сатты дегенге сену қиын. Келесі басты болжамның бірі ұсталған қос генерал Қытай төрағасы Си Цзиньпиннің өзін ұстамақ болды деген болжам. Яғни
долбар бойынша олар 18 қаңтар күні Бейжіңдегі үкіметке қарайтын Синси қонақ үйінде төраға Си келген сәтте оны құрықтамақ болған. Алайда бұл құпия ақпарат тарап кетіп, оларға қарсы операция жүргізіліп, өздері тұтқындалды деген болжамда бар. Бұл ойға негізі бар. Си Цзиньпин әлі күнге дейін Қытайда билігі шексіз тұлға саналады. Ол төрағалар 2 мерзімге сайланады деген ескі ережені бұзып, 3 рет сайланып, 4-ші кезеңге дайындалып отыр. Бәлкім оның осы жоспарына келіспейтіндер табылған шығар. Сол себепті оған қарсы топта аталған қос генерал бастаған болуы да ықтимал. Немесе негізгі себеп жемқорлық болуы да ғажап емес. Айтып айтпай не керек? Бұл жағдайдың Қытай армиясында салдары болатыны анық. Ең алғашқысы, енді армияны жаппай тазарту акциясы одан әрі жалғасуы мүмкін. Сонда түрмеге келесі жолы кім аттанады деген сұрақ офицерлердің мазасын ала тыныштығын кетіреді. Әрине, бұл әскери іске өзінің кесірін тигізеді. Армияда белгісіздік атмосферасын туғызады. Сондай-ақ Си өзінің ең басты жақтастарын абақтыға аттандырып, орынтағын шайқалтқан жоқ па деген сауал да туындайды. Бәлкім солай да шығар. Алайда төрағаның абыройына қазір бұл жағдай сызат түсіре қоймас. Оған қоса төраға өз үзеңгілесінде құрбан етіп, билігін одан әрі нығайтты деген пікір де бар. Билік бір орындағы батпақ емес, ол тоқтамайтын күрес процесі. Сондықтан осы жолы Си жеке басының билігі үшін көне жолдасын да аямады деуге болады. Ал енді өзіміздің жайға келейік. Қос генералдың темір торға аттануы Қазақстан не Орталық Азия елдерімен қарым-қатынасқа әсер етуі мүмкін бе? Менің жауабым жоқ. Бұл Қытайдың ішкі мәселесі. Сыртқы саясатқа ықпал етуі не ғайбыл. Дегенмен Тайвань мәселесінде кідіріс туындауы мүмкін. Себебі Бейжің басшылығы бұл арал өз еркімен Қытай құрамына оралмаса, армияның күшіне жүгінеміз деп оқталып отырғанына біраз болды. Ал әскердің бұлайша басшысыз қалуы Тайвань жоспарын кейінге шегеруі әбден мүмкін.